Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Ұстаз Таймс бағдарламасының кезекті шығарылымы. Біздердің бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Лұғатты ұстаз қазіргі таңда құрметті зейнетте өмірінің 40 жылдан астамын педагогика саласына арнаған біздің құрметті апайымыз Кенже Мырзатайқызы. Кенже апай, біздің бағдарламамызға қош келіпсіз. Рахмет сізге бізге сұхбат беріп келіскеніңізге. Енді мынау апа енді осы көрерменіміз үшін сізді танитындар көп қой ауылымызда былай көрермендердің ішінде. Бірақ осы көрермендеріміз үшін өзіңіздің өмірбаяныңыз туралы айтып берсеңіз. Қашан туылдыңыз, қай жерде туылдыңыз? Жарайды. Мен осы Байырқұм совхозына 45-ші жылы дүниеге келіппін. Мынау Қаншайым деген арал бар, сол аралда дүниеге келген екем. Содан осы Гоголь мектебіне, о кезде Гоголь мектебі деп аталынған сол мектепте оқып, 10 жылдықты бітіріп, сонан кейін жаңағы Сарыағаш ауданында 1 жыл 8 жылдық мектепте мұғалім болдым. Ән сабағынан бердім. Онан кейін жолдамамен Шымкент педагогика институтына барып, тарих факультетіне түстім. 1964 жылы. Тарих факультетін 1968 жылы бітіріп, бітірген соң мынау осы мектепке, өзім бітірген мектебіме келуге тура келді. Семьялы болдым, отбасылы болдым. Соныменен 68 жылдан бастап, Гоголь мектебінде қазіргі Мұхтар Шаханов атындағы мектепте жұмыс атқардым. Сөйтіп, 40 жылдай осы мектепте еңбек еттім. Ал енді еңбек жолдарында талай ұлағатты ұстаздармен жұмыстас болдық, істес болдық, оқушылардың тәлім тәрбиесін алып өстік. Соның ішінде айталам өзімнің әріптесім тарихшы Назарбеков жаңағы Әбдіраш деген кісі болды. Ол кісі жаңағы соғыс кезінде Александр Невский атындағы орденің кавалері болған кісі. Мінекей осы кісінің көптеген тәрбиесін алдым. Ал енді ол кісі бізді отаншылдыққа, сондай жаңағы батылдыққа, мынау балаларды, балалармен жұмысты атқаруға, қалай етуге, осының барлығында бізге үйреткен ұстазым болды менің. Ал енді сонда жаңағы біздер қиын қыста уақыттарда сабақ бердік осы мектепте. Ол кезде жаңағы қолмен от жағу, бірде болады, бірде болмайды. Сондай қиын кездерде сабақ бердік. Әрине, талмай, ізденіс үстінде өмір сүрдік. Ал енді қазіргі уақыттарда мынау технологиялық заман дейді, заманауи. Сондай адам ұстаздар тәрбиеленіп жатыр. Соларға айтарым, еңбектің соншалықты қымбат екенін, мынау жаңағы педагогтік істің несі ұстаздық етудің қиындығы менен қызықшылық уақыттарын мен түсіндіре аламын. Себебі осындай қиын уақыттарда сабақты айтып тұрған кезде аузымыздан жаңаға будақтап түтін шыққандай болып, суық уақыттарда жұмыс атқардық. Сонда мектептегі от жағылмай қалдыған кезі, тұтанбай қалған уақыттары міне осындай кезеңдерде қиын қыста уақытта жұмыс атқардық. Әрине, мұндай кісілер көп болды біздің үйімізде, мектебімізде. Ал енді қазіргі жастарға айтарым, сондай қиындықтарды жеңіп, небір іс-әрекеттерді істеген ұлағатты ұстаздардың, ата-аналардың кеңестерін молынан алса екен, және аянбастан жас өспірімдерге болашақ жаңағы біздің келешектегі азаматшаларымыздың азамат болатын жасөспірімдерге тәрбиені мықтап берсекен деп мен сондай талап етемін және солай болса екен деп тілектеймін, тілек беремін. Ал енді әзірге уақыттарда мынау қиындығы жоқ. Барлығы компьютермен жұмыс атқарады. Ал енді ол кезде біз парақ-парақ жаңағы конспектілерді жазып, әрбір мұғалімнің сабақтарына беріп, кіріп, оларға жаңағы тәлім тәрбиемізді айтып, оларға өсиеттерімізді айтып, үйретіп жататын уақыттарымыз болды. Мінекей мен өзім
11-15 жылдай оқуысының меңгерушісі болдым. Бастауыш класстың меңгерушісі, және жоғары класстың меңгерушісі болып жұмыс атқардым. Сонда әр мұғалімнің іс-әрекетін байқау үшін күнбүгін сабақтарына талмастан кіріп, соларға жаңағы жақсылық жақтарын, кемшілік жақтарын түсіндіріп, ұғындырып, айтып отырдық. Міне соның нәтижесі әрине көп болды. Нәтижесі мінекей қазіргі жастарымыздың арасында үлкен ұлағатты ұстаз болып жүргендер бар. Мысалы, Әуезов Нарбек, мынау жаңағы Әбілова, кім Динара, онан кейін жаңағы зейнеткерлікке қанша нелер шығып кетті. Сол жаңағы мұғалімдерменен осындай қызметтес болдық, әрі оқыттық оларды, үйреттік. Шүкір деймін Аллаға. Қазіргі менің ұстаздарым көбісі отбасы азаматы, отағасы болды. Жұмыста алда жасөспірімдерді ауыл еңбеккерлерін тәрбиелеуге жүрген көп азаматтар бар осында. Ал енді айта кететін мынау жаңағы қазіргі ауыл әкімі менің шәкіртім, ең мықты шәкіртім болған мынау жаңағы Мейірбеков Жолбарыс. Онан кейін жаңағы Абелева Динара, сонан кейін мынау кім Полатов Келдеш, менің жақсы мықты шәкірттерім бірі. Өткендегі мынау кім Әлетбаев Мұрат, оларда менің жаңағы шәкірттерім болған. Міне осындай ауыл азаматтарына сенеміз қазір. Мен өткенде де жаңағы аудандық әкімнің әзіргі Гүлжан Мамытқызы менен сұхбаттасып сөйлескенде айттым, мен ауыл жастарына көп сенемін, артамын, өйткені ол сол халықпен бірге болу керек. Сол жаңағы оқушылар мен жаңа ұстаздың арасындағы жақындастықты бекітетін де, соны жаңағы тиянақты ететін де біздің ауыл жастарымыз деп айттым. Өйткені мен мына жастарға сенімді көп артамын. Ал енді ұстаздық етіп жүрген көп осы мектептегілердің барлығы менің шәкірттерім десем болады. Енді ауыл жастарының 80%-ті. Ал енді бұл кезде біз мынандай жағдайды айта кетейін. Қыздар жаңағы қыздар менен ұлдардың тәлім тәрбиесін осындай бөлісіп қарайтынбыз. Тәлімгер Әуезов Нарбекпен көп жұмыс атқардым. Ол ұлдарға қарады. Ал қыздар советін мен басқардым. Қыздар советі болғанда бүкіл ауылдағы жас келіншектермен, жас отбасылармен жұмыс атқардық. Оған да жаңағы тәлім тәрбие керек екен. Сондықтан да ауылдағы жаңа саяси партияны басқаратын парторгпен бірге отырып, осындай отбасыларды шақырып алып, сол жаңағы отбасыларға тәлім тәрбие берген кезіміз де болған. Міне сонда бізге айлық төлемеді, бізді жаңағы былай марапаттамады, көзге ілмеді, шақырмады дегеніміз жоқ, солармен бірге қойын қолтықтасып жұмыс атқардық. Міне тәрбие жөні осылай болу керек деймін қазіргі жастарға. Осы енді апа, керемет, біздің айтқанда қазіргі тілмен айтқанда карьераңыз болған екен, өте жақсы стресс деген екенсіздер. Мен осы сұрағым бар екен, осы таңдап өзіңіз таңдаған мамандығыңыз ба? Осы мұғалімдік. Мен өзімнің таңдаған мамандығым. Таңдағансыз ба? Өйткені жаңағы мектепте жүргенде мен оны армандаған жоқпын. Бірақ бір жаңағы айттым ғой, сынау Шалғайда жатқан Сарыағаш ауданындағы Дарбаза совхозының бір бөлімшесінде 8 жылдық мектепте жұмыс атқардым. Қазір мынау жаңағы Әлімтау деген жер бар, сол жерде сол мектеп бар. Әлия Молдағұлова атындағы мектеп. Міне осы жерде көрдім. Өйткені біздердің менің ортамнан ол жердің ортасы бөлік болды. Өйткені байырғы қазақы жер болып есептелінді. Қыздарды оқытпау, оларды жаңағы тез арада тұрмыс құрғызу, үйден шығармау деген сияқты көп деген мәселені сол жерден көрдім мен. Өйткені жаңағы қыздардың көзін ашу үшін көп әрекет жасадым. Ата-анасымен көп сөйлестім. Оқуға жіберіңіздер, келешек осындай жаңа азаматшалар болсын деп көңіл бөлдім. Содан кейін барып енді өзімнің мамандығыма қызға бастадым. Мұғалімдік сәрекетім өте қатты
сүйіп жаңаға қызықтым. Соныменен направление берді. Ол жаңа аудан соныменен педвинстқа барып оқуға түстім. Оқуды ошыны бітірдім. Міне соның арқасында осындай дәрежеге жетіп, жемісін жеп Аллаға шүкір отырмыз айналайын. Қазір 77-ге шығып атырым. 1 январ күні туған күнім, сол күні я 77-ге аяқ басам, Құдай бұйыртса. Кенжебай, осы сіз өзіңіздің жас маман кездеріңізді бір есіңізде ме? Қандай қиындықтар болды? Кезіктіңіз бе қиындықтарға? Жаңағы жұмыс барысында ма? Жұмыс барысында да. Жұмыс барысында қиындықтар енді қиын емес, енді көпшілікпен қоғамдық жұмыстарда көп болды мен. Сондағы бір айтатын нәрсе, мынау жаңағы 69-шы жылы жем шөпті өткізу үшін дарияға су құю керек болды. Сонда жаңағы екі шелектеп, екі жағымызда мұз қатып, салдырлаған мұзымыз бар, соны міне су құйдық. Бір жағынан ол кезде су таситын машина деген болмайды сақозда біреу ақ. Сол ол бір жағынан беріп жатады, біз оқушыларды алып барып, жаңағы суды құйғыздық. Сонда қиналып жатырмыз, арғайсымыз. Жаңағы менің ұстазым Әбдіраш ағай айтты, қыздар деді, қиналмаңдар деді. Соғыста деді, қыз балалар деді, еңбектеп жүргенде көкіректерінің барлығында мұз қатпаған деді. Сендер аяқпен түрген жүрсіндер деп, осындай демеу берді. Сонда уралап, айқайлап, жаңағы қыздар алға қарап шықты. Мінекей осындай қиын кезеңдер болды, жұмыстағы кезеңдер. Ал енді үйде қиналған жайым жоқ енді. Бірақ жолдасым ерте кетті дүниеден. Үш баламен қалдым, сонда мына үш баланы үлкен баламды технологический институтты бітіргіздім. Қызым Алматыдағы жаңағы қыздар институтын бітірді. Әзір шүкір Арыс қаласындағы балапан балабақшасының меңгерушісі болып істейді қызым. Балам, кіші балам ол Алматыдағы ветеринарлық институтты бітірді. Кейіннен олар орман шаруашылығында істеді, ол техникумда бітіріп алды. Бұлай жатқанда балаларымның барлығын екі дипломмен жаңағы қамтамасыз еттім, оқыттым. Ал енді одан кейінгі немерелерім барлығы қазір колледжден кейін университет оқып жатыр. 12 немерем бар, ол қыздан 13 шөберем бар. Иә, мынау шөберелерім 6 мектепке барды. Ұстаздардан енді талап жаңағы етпейміз, әрине сұранамыз, әр уақытта баланы жақсы көру керек. Сонда ұстаз бола аласың. Баланың әр бір сөзін ұғынып, сонымен бірге жүрегің бірге болу керек. Бізге жаңағы үйреткенде институтта ашуың келсе, терезенің алдына барып, оңға дейін сана. Сол кезде сенің ашуың тарқайды да, баланы қайта жақсы көресің дейді. Міне соны енді бұзық балдар кездеседі, жақсы балдар кездеседі, бірақ менің сабағымда ешқандай сөйлеген, артық кеткен оқушыны көрген жоқпын. Өйткені оған мүмкіндік бермеймін. Себебі әр сабақты түрлендіріп өттім. Ол кезде бізде мұндай қол нелері жоқ, қазіргі лабораторияда шашылып жатқан кәдімгі аппарат бар ғой, Урал деген. Украина деген. Сол Украинаны мынау кімге оралға шаға құрғызып қоям лаборантқа. Лаборант. Соны менен сабақты жүргізем. Өзім жаңағы указкімен соның алдында отырып, балаларға түсіндірем. Өйткені мынау жаңа Ұлы Отан соғысында қай жерде қандай соғыстар болды, балалардың миына қалу үшін осындай әрекеттер жасаймын. Соның кейін конспектті жасатқызып, ертең сендер жан жақтан институтқа барған уақытта жан жақтан оқушылар келеді. Небір алдыңғы қатарлы нелерді көресіндер. Сол кезде сендер конспектті жасап, өздеріңше жаңағы курсовой жазуды үйреніп алға түсемей қаласындар деп, сондай жұмыстарды атқардым. Жасатқызып үйреттім. Еш ерінген емесім. 45 минут уақытты қалай өткенін білмей қалатын еп, апай деп шәкірттерім енді айтып атыр ғой, рахметін. Сүйгесті мамандығыңызды өйткені? Енді сүйдім. Ол кезде біздер кітапты көп оқыдық. Соның жаңағы оқытқанда пәленші бетінде мынандай сөздері бар. Естеріңде ма деп сұрақ қойғанда, біз жаңаға жауап беріміз болды.
сол үшін соны кәдімгі инемен құдық қазғандай қылып оқып үйрендік. Апай, енді осы жас мамандарға қандай бір ақыл кеңесіңіз бар? Енді жас мамандар бұлар оқыған қазіргі заманауи ұстаздар, оның үстіне көбінесе мынау компьютерменен технологиялық сабақтар көп өтеді. Міне оның барлығы жаңағы оқушыға да ұстазға да жеңілдік көп. Енді осы жеңілдікті пайдалану керек. Оны өзі ғана оқып қоймай, өзі ғана түсініп қоймай, оқушыға түсіндіру керек, ұғындыру керек. Қазір мысалы үшін бір тілде, қазақ тілінде емес, орыс тілінде емес, ағылшын тілі тағы бар. Мінекей үш тілде сол жаңағы оқушыға ендіріп жатыр программаны, сол программаны нақтылай орындауға жет. Ерінбеу керек, ерінбей жұмыс атқару керек. Кіргеннен кейін оқушыны өзіңе тартып алуың керек. Бір жаңағы теріс қарап отқан, басқа жұмыспен айналысып отқан бірде бір оқушы болмау керек. Сонда ғана біз жетістікке жете аламыз. Сондықтан да жас ұстаздар, сіздерге айтарым, еш уақытта талмаңдар, жалқауланбаңдар. Алдымыздағы балаларымызды келешегін ойлап, сол балалардың жаңағы білімді болуына үлкен үлесімізді қосу үшін ешқандай біз жалықпауымыз керек. Апай, енді осы жас маман кезіңізде қандай бір қызықты сәттер есіңізде қалды? Қасым Қайсен біздің мектебімізге келген. Сонда жаңа Қасым Қайсеніңізге сұрақтар қойып жатырмыз. Сонда бұлай деді оқушылар. Айып болмаса біз айтайық сізге, сіз орманда жүргенде тығылып қалған жоқсыз ба деді. Сонда бәріміз күлі жібердік. Сонда ол кісі айтты. Егер орманда жүрген адам тығылса деді, қасқырлар жеп қояды деді. Ал енді ашып жүрсің сен, көкірегіңді қайқайтып, қолыңда жаңағы мылтығың болса деді, сені ешкім де жеймейді, жау да жеңемейді деді. Сонда жаңағы ана кісінің айтқанына күлкіміз келді. Қызықты сәттер. Оқушылар енді соған дейін ғана өресі жетіп отырды. Қалай болар екен, бұл кісінің де жалқаулық жасаған кезі бар ма дегендей ой келді оған. Міне осындай кездерде бір күлдік енді қатты. Енді мынау 11-ші класқа сабақ беріп жүрдім. Сонда Исмайлов Темірхан деген бала бар. Жақсыбайдың баласы. Сол жаңа апай мен шығып келейінші деп тез-тез шыға береді да. Содан кейін бұл неге шыға береді? Бір жібердім, екі жібердім. Содан кейін сол баланың соңынан ақырын жаймен қарадым. Қарасам, коридордың басынан аяғына дейін ары жүреді, бері жүреді жаңағы бала. Неге бұлай жүреді екен деп ойландым. Содан кейін 11-ді бітірді. Бітіргеннен кейін жаңағы бір балам ансамбльді ойнап тұр, бет ашарды. Содан кейін ойландым мен, охо, бұны кернеп тұрған бойында жаңағы өнер бар екен ғой. Ол өнерді мысалы үшін біз білмеген екеміз ғой. Мінекей азамат болғанын алды, той басқарып тұр деп күлдім мен осы Темірханға. Енді қызықтар көп қой, оқушылардың арасында жүре берсіңіз өте көп. Жаңағы мақта кезінде, әсіресе мақта әйтеру кезінде көп енді оқушылардың несі болады енді қызықты кезеңдері. Енді Нарбек екеуіміз білайым шыққаны, Нарбек ана қуға, жүгіруге ыңғайлы ғой. Ол дедектеп тұрып ананы қуады, мен мәшінеме жүріп теріп салып аламыз. Олдың барлық қызық қой. Жақсыбай ағай мен ұстазым қой. 9-ші, 10-ші класты сабақ берді. Жақсыбай ағай сол кезде Ташкент университетін бітіріп келген. Сөйтіп бізге қазақ тілі әдебиеттен сабақ берді. Ол кісі енді мен ұстазым. Ол кісінің енді көп адамдармен жұмыстасып болдық қой. Іздібеков ағай да болды, Жүсіпбай ағай. Ол кісі жаңағы тарихшы. Тарихшы болғаннан кейін бірімізге біріміз көп сұхбаттасамыз ғой. Сонда жаңағы айтады, осы оқытқан балаларымыздың дейді, қай жерінде қандай кінәсі бар екен деп қарап отырасың ба дейді маған. Соң кейін мен айтам, ондай қарап тексеріп отыруға уақыт жоқ қой ағай. Сол оқытқан неміздің, шәкіртіміздің мынау картаның оңтүстік, солтүстігімен батыс па шығысын білсе десеңізші дедім. Мырсетіп күлі жіберді ол кісі. Сөйтсем ол кісі картамен жұмысты көп атқармайды екен. Сонда байқадым да, соның кейіннен
ай, мені құрттың ғой сен, жаман қылдың ғой деп марқұм жаңағы күліп атырды. Абай, енді осы сіздерінде өзіңіз кеңес одағынан тәуелсіз Қазақстанға өтуіне өзіңіз куә болдыңыз ғой. Сол кездерде бір қандай өзгерістер есіңізде, осы педагогика саласына әсер етті ма? Әсер етеді ғой. Әсер етеді. Біз мынау жаңа сабақ берген уақытта көбінесе кеңестік жүйемен сабақ бердік. Онда әсіресе мынау жаңағы тарихта көп біздің батырларымызды көп жұмыс атқарған азаматтарымызды шығармады. Керек десе Бауыржан Момышұлында мысалы кейін беріп отыр қаһарман деген атақты. Ал енді біз оқушыларға жаңа сабақ берген кездерде айтамыз, Қазақтан да көп азамат болған. Бірақ осы азаматтардың аты белгісіз қалып барады. Мүмкін күндердің күнінде ол жатпас, тарихта ашылатын шығар деп сөйлейтінбіз жаңағы, айтатынбыз. Бірақ енді оны ашығына келе алмадық. Осы жер өкінішті. Ал енді мінекей өзіміз тәуелсіздік алдық. Аллаға шүкір, барлық нәрсе ашылды. Ел, халық, оқушы түгел білді. Біздің жаңағы тәрбиеміздегі оңды мәселелерді көбінесе мынау 86 жылғы балалардың жаңағы желтоқсанның кезеңдерінде көп нәрсені түсіндік. Содан бастап біз оқушыларға көп жаңағы тәуелсіздік жөнді көп айттық. Тәуелсіздік мемлекеттер көп болды мысалы. Жас-жас кішкентай мемлекеттер. Міне не жолы соның қатарына біз қосыламаймыз. Қосылатын мына біздер мен сіздер деп оқушыларға осылай түсіндіріп отырдық. Қосылғанда біз өзіміздің еліміз, жеріміз, елтаңбамыз, өзіміздің туымыз, әнұранымыз барлығы өзіміздікі болады деп үйреттік. Мен енді өзімше осылай жаңағы оқушыларға тәрбиелік мән бердім. 90-шы жылы, 91-ші жылы тәуелсіздік алдық. Мінекей ендігі жас өспірімдер тәуелсіздіктің не екенін, оның маңызы не екенін түсіне білді. Оған біз әрине қуаныштымыз. Қуаныштымыз. Осында көп кеңгезде болып жатқан нәрсе бар осы. Жастарымыз бизнес деп, Қазақстанда жағдай нашар деп, Түркияға басқа жаққа көшіп кетіп жатыр да. Ол жағына қалай қарайсыз олай? Енді менің бір оқушым бар, Англияда жүр. Мынау Маржан деген қызым. Мұсаева Гүлнар деген қыз, ол да Англияда жүр. Түркияда қаншасы жүр біздің жастарымыз енді. Мен білетін деген айтып отырмын. Ал енді мен білмеген қазақтың ұл қыздары жүр. Олардың енді қайтуына үлкен мән беру керек. Біз Аллаға шүкір қаншама қазақтарымызды қайтарып алып отырмыз. Елбасымызға рахметіміз көп айтатын. Олар келіп біздің елімізде өмір сүріп атыр, жақсы өмір сүріп атыр. Ал енді соны білгеннен кейін оларда қайту керек. Елге қайту керек. Міне Қазақстан елімізді әр уақытта мақтан етіп, сонда өмір сүріп жүру керек олар. Алған білімдерін бізге ендіру керек. Үйрету керек ұрпақтарымызға. Біз не үшін жіберіп атырмыз? Елбасы не үшін қыруар ақшаны төлеп атырмыз ал еліміз? Соны ақтау керек. Менің ойым сол. Ақтау керек, қайту керек. Осына, сіздің ойыңызша осы жақсы мұғалімнің бойында қандай қасиеттер болу керек? Сіздің ойыңызша. Енді қандай қасиет деп айтсам болады? Мен жаңағы бірінші баланы оқушыны сүю керек. Сонымен жұмыс атқару үшін бірінші соған мейірім түсу керек адамның. Өзіне тарта білу керек. Өзіне тартып, оған ешқандай мүмкіндік бермеу керек жаңағы теріс қарап отыруға, немесе басқа жұмыстан алдануға. Сонда ғана оқушыны өзіңе иландыра аласың, оқушыменен жұмысты жақсы атқара аласың. Доста боласың онымен, сүйіспеншілікте бола аласың, анада боласың оған. Осындай мейіріммен көзқараспен қарау керек. Ұрып соғу деген, немесе оған зәбір көрсету, немесе жаңағыдай бір оқыс қимылдар жасауға болмайды. Мен жастарға айтатым сол. Өзің тәрбиелі болсаң, оқушың сондай тәрбиелі болады. Өзің басқа іспен айналысып отырсаң, әрине ол шашылып жатады.
тәртіп сол. Айтқанда емес, көрген істейді ғой олар. Иә, көрген істейді олар. Ол сені сын көзбен қарап отырады. Сіздің киген киіміңіз бар ма, сөйлеу мәнеріңіз бар ма, немесе жаңағы басқа жұмыспен алданып жатырсыз ба, оның барлығын ол көзімен көріп отырады. Сондықтан өзің сондай сыпайы болу керек, мәдениетті сөйлеу керек, мәдениетті болу керек, білімді болу керек, сонан кейін жаңағы балаға мейірімді болу керек, сондай жаңағы бөле жармай жақсы қарау керек, соның арқасында баланы өзіңізге тарта аласыз. Бірінші баланы өзіне тарту мәселе. Сонда ғана ол бала жақсы білім алады, тиянақты білім алады. Осыны бала тәрбиесінде сіздің ойыңызша қалай болса, мұғалімнің рөлі көбірек пе, жоқ ата-ананың рөлі көбірек пе? Әрине, бұл жерде екеуі тең түседі қазіргі уақытта. Тең түседі. Өйткені алған білімді үйде қадағалайтын ата-ана. Ата-ана әрине бастауыш класта, сыныпта бірге отырып оқуда мүмкін кейбір балаға. Ал енді жоғары кластарға жүріс-тұрысына, оқыватқан сабағына кішкене көңіл бөліп, оныменен жаңағы айтады ғой, 10 жастан кейін барып, онымен құрдастай болып сөйлесейді. Онан кейін туысқандай болып, мейірімді болу үшін ол солай сөйлесіп, қарым-қатынас жасау керек дейді. Міне сондай әрекеттерді ата-ана түсіне білу керек. Ата-аналар жиналсын көп жасау керек. Көп жасау керек. Ата-аналар менен класс жетекшінің мұғалімдерінің қарым-қатынасы тығыз болу керек. Міне сонда ғана бала жаңағы ата-ана мен мұғалім бірігіп бірігіп тығыз байланыста болу керек. Жақсы азаматтар елімізде пайда болады. Енді менің жастарға айтарым осы, осы жаңағы айтқан нәрселерді орындап, жаңағы үлкендердің істерін алға бастырып, жатса әрине құба-құп. Ондай жастар көп қой. Жастар тәрбиелеп атырмыз ғой, жақсы. Жаман емес жастар. Енді өзін бірінші өзін тәрбиелеу керек қой. Анау сабақтың үстінде басқа жұмыстармен айналысса, онда қиындау болады. Сол үшін соны тоқтату керек мұғалім. Әрбір мұғалім өзі білу керек қой соны. Ұстаз болғаннан кейін білу керек. Осы ұстаздың бұрынғысы болмайды дейді енді. Немерелеріңіздің оқуына мән беріп жатсыз ба қазір? Мынау немерелерге кейде өз немерелеріме бердім ғой енді үлкендеу кезінде. Жақсы оқыды, бәрі жаман емес, шүкір Аллаға. Мынау шөбірегі әзір сәл үйретемей жатырмын. Көз көрмей қалады сүйсім. Әже, сіз көзіңіз көрмей жатыр ғой, ол мынандай ғой дейді. Мынау әріп басқа ғой дейді. Сол кезде менікі өтіп кеткен екен ғой деп қаламын. Оны беруге әрине күш-қуатым жетеді. Беруге күш-қуатым жетеді. Адам жаңағы әптен бір қалыпта болып қалғаннан кейін мектеп оқу білім саласы деп тұрады. Қартайсаң да білімді болғанын жақсы көреді екенсің. Мектепке бардыңыз ба жақын арада? Мектепте шақырған уақыттарда барам. Шақырмаса әрине көп, мен оны жаққа бара бермеймін. Мынау кімнің марқұм Бейба жарының уағында көп бардым. Ол қыз, апай, келіңіз, сіздің жаңағы ісіңіз, сөзіңіз мына ұстаздарға керек деп шақырып тұратын. Оған енді бар. Динара да шақырды ғой енді, барып тұрдық қой. Енді не дейім енді, балалар сендерге де рахмет, айналайын. Өсіп өніңдер, істерің оң болсын. Қазіргі мына замандағы заманауи азамат болыңдар, айналайын. Ұлы қыздары өсіріп атсындар, сондай ұстаздар, ұстаздың ұстаздары бола берсін. Сендердің балаларыңда оқу білімді болсын. Әмин. Рас. Біліммен жетіледі ғой. Не нәрсе болсын, біліммен жетіледі. Ал онда апа, бізге осы уақытыңызды бөліп, сұхбат беріп, осы керемет дейді, өз өсиетіңізді айтып бізге жастарға ақыл айтып. Енді қуантып қойғаныңызға рахмет, сұхбат бергеніңізге осы. Сіздерге де рахмет, Азамат, Бағдаулет. Мінекей ауыл жастары өсе берсін. Өсе беріңдер, айналайын. Ал онда сіздермен бірге болған ұстаз таймс бағдарламасы. Қош сау болыңыздар, келесі бағдарламада кездескенше.